Сәлем, достар! Бүгінгі видеода ішекті қалай тазарту керек екенін, асқазанды, ішекті қалай тазарту керек, қалай емдеу керек екенін, сол туралы айтатын боламын. Мына қолымдағы шөп, осыны өзім алдым, өзім пайдалану үшін, яғни ішектерін тазартуға, ішектерімді емдеуге алдым. Қазір осыны дайындап, сіздерге көрсететін боламын. Дайындалуы: 1 стакан ыссы суға 1 стакан мынадай шөбімізді аламыз. Міне, шөп алдым, 1 стаканға салдым. Міне, шөп мынадай нағыз кәдімгі шөптерден тұратын, әртүрлі жиналған құрамында. Құрамын қазір айтатын боламын, мен қазір дайындалуын көрсетіп жатырмын. Қайнаған су құямыз. 1 столовый ложка шөп, бір қайнаған су, 1 стакан қайнаған су. Осылай, міне, осыны бұқтырып, 30 минут бұқтырып қою керек. Керемет, әртүрлі шөптерден тұрады құрамы, әртүрлі шөптердің жиынтығы. Кәдімгі шөп, адам табиғатқа жақын болады ғой, бұл табиғи шөп кәдімгі. Құрамы: подорожник, бадан, мята, зверобой, календула, тысячелистник, череда, лопух, корень, курильский чай, эспарцет деген шөптер құрамында бар. Бұл арнайы шөптер жиынтығы, осы аурудың өзіне әдейі арнап жасалған шөптер жиынтығы болып саналады. Қолданылуын жаңа айтып кеттім. Бір үлкен қасық шөп және 1 стакан қайнаған суға саласыз. Содан кейін 30 минут бұқтырып қоясыз. Күніне екі рет ішесіз, тамақтар алдында, тамақтанар алдында 30 минут бұрын. Бұл шөп қандай ауруларды емдейді? Гастрит, асқазанның ойық жарасы, 12 ішек, асқазанның шырышты қабығын, асқазанның қышқыл сөлін қалыпқа келтіреді және ішектердің түйілуі мен колика асқынуын емдейді. Бұл шөп Россиядан арнайы заказ берілген, басқа қалаларда жоқ, Ақтөбе қаласында бар. Номерін описанияға жазып кетемін. Достар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар!